Сіздер ме оқушылар, қазір бізде өзін-өзі тану сабағы, сабағымыздың тақырыбы отбасындағы қарым-қатынас мәдениеті, ал бүгінгі сабағымыздың мақсаты отбасындағы қарым-қатынас мәдениеті туралы түсінігімізді кеңейту. Қазір 5Т ережесін есімізге түсіріп алайық. Бірінші, тәртіп, тазалық, тыныштық, талап және татулық. Жарайсыңдар оқушылар. Ал енді 5 құндылықты рет-ретімен атап өтейік. Ақиқат, сүйіспеншілік, дұрыс әрекет, ішкі тыныштық және қиянат жасамау. Жарайсыңдар балалар, барлығын қайталап болдық. Ал енді сендерге үйге Сырбай Мәуленовтың өлеңдері берілген болатын. Осы өлең бойынша мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Балалар, бұл өлеңде кімдер жайлы айтылған? Дұрыс айтасыңдар. Ал ата-әженің мейірімі қандай әсерге бөлейді? Тамаша. Әке мен ананың жылылығы деп нені айтамыз? Өте жақсы. Ал отбасында қалайша татулық орнатуға болады? Әрине, біз барлығымыз бір-бірімізді сыйлай білу керекпіз. Ал сендер бауырмалдық дегенді қалай түсінесіңдер? Дұрыс айтасыңдар. Ал сендер өздерін туғандарына сүйіспеншіліктеріңді қалай білдіріп жүрсіңдер? Жарайсыңдар оқушылар. Ал енді барлығымыз осы дәйек сөзге назар аударайық. Біздің бүгінгі дәйек сөзіміз ата-ана, бас ұстаз деп аталады. Қане, осы сөзді барлығымыз бірге оқып көрейікші. Ата-ана, бас ұстаз. Ал енді тек ұлдар оқиды. Жарайсыңдар. Енді қыздар оқимыз. Ата-ана, бас ұстаз. Жарайсыңдар балалар. Ал балалар, осы дәйек сөздің мағынасын қалай түсінеміз? Дұрыс айтасыңдар. Яғни, біздің ата-анамыз, біздің бас ұстазымыз, біздің тәрбиешіміз. Ал сендер қалай ойлайсыңдар? Бала тәлім-тәрбие мен үлгі-өнегені ең алғаш қайдан алады? Әрине, отбасыдан, ата-анадан алады. Ал сендер ата-аналарына мейірлеріңді қалай білдіресіңдер? Жарайсыңдар оқушылар. Ал енді отбасы бақытының сыры атты өсиет әңгімені мұқият тыңдайық. Ертеде бір жас жігіт отбасы ішінде қалай бақыт пен тыныштық орнатуға болатынын іздейді. Адамдар оған пәлен ауылда бір шал мен кемпір бар, білсе солар біледі. Өйткені олардың ұрысқанын, бір-біріне дауыс көтергенін әлі ешкім көрген емес дейді. Жас жігіт әлгі айтылған үйге барып амандасып, хал-жағдай сұрасқаннан кейін үй иесіне келген себебін айтады. Қарт кісі дастархан басына қонақты жайғастырып отырғызады. Кемпірі дастарханға бір қауын әкеледі. Қарт кісі қауынға қарайды да кемпіріне: "Бұл қауын онша піспегенге ұқсайды. Ауыстырып әкелесің бе?" деп сұрайды. Әйелі жарайды деп қауынды кері әкетіп, тағы бір қауын әкеледі. Күйеуі: "Бұл да болмады, тағы басқасын көрші" дейді. Әйелі жарайды деп тағы алып кетеді. Қарт кісі келген қонаққа: "Әйелім онша таңдай алмаса керек, кеттік, бірге барып таңдап келейік" деп, екеуі бірге ас үйге кіреді. Ас үйге кіргенде бір ғана қауын тұрғанын көреді. Қарт кісі қонаққа қарап: "Отбасы бақытының сырын түсіндің бе?" деп сұрайды. Жас жігіт: "Түсінбедім" деп жауап береді. "Балам, үйде бір ғана қауын бар еді. Мен білетінім біреу ғана екен. Менің білетінімді әйелім де біледі. Мен қауынды алып кетіп, басқасын әкел дегенімде жарайды деп әкетіп, дәл соны қайта әкелді. Ей, шал, сен алжығанбысың? Үйде бір ғана қауын бар, не айтып тұрсың?" демеді.
Мен бір нәрсе айтқанымда әйелім қарсы шықпайды, дереу айтқанымды орындайды. Ол да бір нәрсе айтқанында мен де оның көңілін қалдырмаймын. Сол себепті ұрыс-керіс те болмайды. Отбасы бақытының сыры осы дейді. Ал енді балалар, осы өсиет әңгіменің мәні неде? Қалай ойлаймыз? Дұрыс айтасыңдар. Ал неліктен әңгіме бұлай аталады? Жарайсыңдар. Ал отбасының сыйластығына қалай қол жеткізуге болады екен? Жарайсыңдар балалар. Ал енді қазір топпен жұмыс жасайтын боламыз. Ол үшін мен әр топқа тапсырмалар бөліп беремін. Яғни, бірінші топ жұмбақтардың шешімін табу. Жұмбақтардың шешуінің бірінші әріптерін пайдаланып сөз құрастыру. Ал екінші топ диалогты жалғастырып айту. Ал үшінші топ ата алдындағы баланың парызын жалғастырып жазу. Жарайсыңдар оқушылар, өте жақсы жұмыс жасадық. Ал енді қазір топпен ән айтамыз. Жан ана әні. Жарайсыңдар оқушылар, өте жақсы орындап шықтыңдар. Ал енді үй тапсырмасына 5-ші тапсырманы орындау және келесі сабақ үйін өлеңін оқып келу. Ал енді сабақты қорытындылай келе, тыныштық сәті.
ыңғайланып отырыңыздар. Денелеріңізді дұрыс ұстаңыздар. Аяқ-қолыңызды айқастырмаңыз. Қолдарыңызды тізеңізге немесе үстелге қоюға болады. Көздеріңізді жұмып, есімізге түсірейік. Бүгінгі өткен тақырыбымызды, сабақ мақсатымызды, құндылығымызды, қасиеттерімізді, тыңдаған әңгімемізді, топпен бірге жасаған жұмысымызды, топпен бірге орындаған әнімізді, осының бәрін жүрегімізге түйіп, есімізге сақтаймыз. Бүгін сендер өте көп жақсы істер жасадыңдар. Ойларыңды жеткізе білдіңдер. Жақсы ойлар айттыңдар. Сол үшін сендерге рахмет айтамын. Енді ақырындап көзімізді ашайық. Жарайсыңдар оқушылар. Балалар, сендерге бүгінгі сабақ несімен ұнады? Өте жақсы. Рахмет сендерге. Сау болыңдар.